Аулалар мен орамдар ішіндегі аумақтарды жайлы ету бағытындағы жұмыстар жалғасып жатыр. Тәуелсіздіктің 30 жылдығына орай Еңбекші ауданында 25-ші аула абаттандырылып, ел игілігіне берілді. Жыл соңына дейін тағы 16 алаңша жаңартылмақ. Бұл тек жергілікті биліктің жалғыз атқарған шаруасы емес, дейді Нұр Отан партиясының мүшелері. Еңбекші ауданымызда керемет Нұр Отан партиясының арқасында бағдарламасына енгізілген өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір дейміз. Осы бағдарламада барлық халықтың жағдайын жасауға өзіміз көріп отырмыз. Көп қабатты үйлердің алдында алаңшаларды абаттандыру жасалынады. Сол бүгінгі ашылуына бәріміз куә болып отырмыз. Үйінің ауласында заманауи үлгідегі балалар ойын алаңшалары және спорттық жаттығу элементтері орнатылғанына тек балалар ғана емес, олардың ата-анасы да дән риза. Қолға алынған бұл жоба бұқаралық спорттың дамуына үлесін қосады, дейді олар. Барлықтарыңызға рахмет. Бұл жер құр жатқан жер еді негізі. Осыны әдемі ғып, әсем ғып балаларымызға, үлкен апаларымызға, аталарымызға сонда әдемі қылып жасап бергендеріңізге рахмет үлкен-үлкен. Ең қуаныштысы балаларымызға болды. Бүкіл жерден балдар келеді бұл жерге ойнауға. Өткен жолы ғана біз үлкен осындай жаңағы балалар алаңшасын ашу рәсімде қала әкімінің орынбасарының өзі қатысты, аудан әкімі қатысты, үлкен қала тұрғындарына. Міне бүгінде өздеріңіз көріп отырсыздар, осы жерде тағы да осындай бір үлкен ойын алаңшасы салынып отыр. Бұл да болса мына Нұр Отан партиясының үлкен көмегі. Айта кетейік, Еңбекші ауданында 2011-2020 жылдар аралығында 565 үйдің 373-сінің ауласы абаттандырылған. Биылда атқарылатын жұмыс көп. Жалпы 45 ойын алаңшасын жаңартуға Еңбекші ауданында 595 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген екен. Ботагөз Әбжәлел, Антон Семенов, Мәди Жаппарханов, Нар-Ньюс.